Құлпырып кетіпсің. Ау, бұл жай ғана. Сонымен, енді капитан Эрикамыздың тегі қандай болды екен? Ау, гуакамоле! Эрика гуакамоле? Тегің сондай қызық естіледі екен. Жоқ, бізге гуакамоле алып келді деймін. О, бүгін ай толыпты, қандай әдемі. Әнекей, қараңызшы. Сарымсақ майы. Бұл жердің тамағы тіл үйіретін. Гуакамолені сіздің қолыңыздан жеу сондай ғанибет. Өзіңізді жақсы сезініп отырсыз ба? Жақсы болмағанда, жай ма? Жай. Ой, бұл не? Мына гуакамолеге сарымсақ қосылған сияқты. Сұмдық-ай! Енді өліп қаласыз ба? Жоқ, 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 жай аздап, ай, ішімді кептіретіні бар еді. Оқасы жоқ. О, керемет! Дельфин серфингі! Вау! Сәлем, апа, сәлем, әке. Сәлем, сәлем. О, сәлем бердік. Сәлем. Сәлем. Әкем де осында ма? Уайымдама, мен осындамын. Бла, бла, бла. Жоқ, Драгатан бұл жерде жоқ. Ол кездесуге кетті. Кездесу? Өтінем, кешірші, мен қатты толқып отырмын. Әйелім қайтыс болғалы ешкіммен кездескен емеспін. Ол кезде қызың нешеде еді? Мейвис ол кезде әлі сәби болатын. Жалғыз басты әке болу маған оңай тиген жоқ. Мен де анамнан ерте айырылдым, әкемнен де. О, мен мұны білмедім. Сонда кім өсірді? Арғы атамның қолында өстім. Балалық шағым осы кемеде өтті. Есесіне сен капитансың. Қолымнан келері осы. Онда не тұр? Бұл біздің отбасылық кәсібіміз. Сені түсінем. Отбасың болғанға не жетсін? Өткенге жалтақтай бермей, болашаққа үмітпен қарауың керек. Әке! Мейвис! Джонни!